8-ші ғасырда қазіргі Қызылорда облысы арқылы елімізге ислам діні енген болатын. Парсы және араб халықтары қазақ жерін Сырдария өзені арқылы танып, Мәуереннахр, яғни өзеннің арғы беті деп атаған. Сол ғасырлардан бері бұл аймақта мешіттер мен діни медреселер көптеп салынды. Олардың басым бөлігі біздің дәуірімізге жетпеді. Тәуелсіздік алған 25 жылдың ішінде жоғалтқанымызды қайта тапқандай болдық. Қызылорда облысында Аллаға мінәжат ететін жаңа мешіттер бой көтере бастады. Осындай құлшылық орындарының бірі Қызылорда қалалық Мүсірәлі мешіті. Мешіт ашылғалы бері Аллаға шүкір, ең бірінші ағаларымыз Алла разы болсын мешіт салып берді. Оны қамтамасыз етіп отырғаннан кейін біздің басты міндетіміз 5 уақыт келген намаз жамағатқа имамдыққа шығып намаздарын өткізіп беру. Уақытылы азан айту, уақытылы намаз өткізу және намазға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бұйрығы бар бекітілген имамдар шығуы осы мешітте толығымен қамтамасыз етіліп отыр. Осы мешіт ашылғалы бері бір рет болса да мешітте азан шақырылмай қалған кез болған жоқ. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы Берік Сүйіндікұлы есімді азамат. Ол Каирдегі ислам ғылымдарын зерттеу институтының түлегі. Бұған дейін Алматыдағы Әбу Ханифа медресесінің ұстазы, Жезқазған орталық мешітінің наиб имамы, Қызылорда облыстық Ақмешіт мешітінің ұстазы қызметтерін атқарды. 2015 жылдың қазан айынан бастап Қызылорда қалалық Мүсірәлі мешітінің бас имамы болып тағайындалды. Осы мешітте мен өзіммен қоса және екі наиб имам бар. Осы екеуі мешіт ашылғалы бері алхамдулилла Аллаға шүкір шәкірттерге діни ілім беруде ешқашан тоқтап қалған жоқ. Біз шәкірттерге қай уақытта келсеңіздер де ілім береміз деп насихаттап шақырамыз. Сіздер құптаннан кейінгі қыстың күндері көп адам демалады. Құптаннан кейін уақыттар көп. Сол уақытта құптаннан кейін сабақтар қойып қойғанбыз мешітке. Құптаннан кейін сол сабақтарды келіп алып, әрине Құран пайғамбарымыз соғысам айтады, сендер ең жақсыларың Құранды оқып, үйреніп, үйреткендерің дейді. Соған көп біздің наиб имамдарымыз атсалысып, Құдайға шүкір сол хадиске амал қылып, шәкірт тәрбиелеп жатыр, Аллаға шүкір. Мүсірәлі мешітінің молдалары жан-жақты мамандар. Олар тек құлшылық түрлерін өткізумен ғана емес, одан өзге діни сауат ашу, қайырымдылық шаралары, уағыз насихат сияқты игі істердің басы қасында жүреді. Бірі уағызбен айналысса, енді бірі келушілерге дін ілімдерін үйретіп жатады. Әртүрлі жағдайлар болады, түсінбейтін сұрақтары көп, соны келіп имамдарымызға жолығып, соның ақ арасын анықтап, солардан нақты жауаптарды естіп жатады. Оны күнде куәсі болып жатамыз, жұма намаздарында да болып жатады әртүрлі сұрақтар. Соған имамдарымыз өзінің білімімен, байыптылығымен, парасатымен, дінге деген ықылас ниетімен барынша жауап беріп жатады. Сондықтан Құдайға шүкір деп айтуға болады. Мешіт атауы. Қазіргі кезде жаңадан ашылған мешіттерге діни ағарту саласында елге еңбегі сіңген дін ғұламаларының аты берілетін болды. Мүсірәлі есіміне келер болсақ, ол діни ғұламалығымен қоса мемлекет қайраткері болған ұлы тұлға. Мүсірәлі Жәдікұлы Тәуке ханның діни кеңесшісі болған. Ол әйгілі жеті жарғыны дайындауға қатысқан ойшыл тұлға. Жаңа мешіттің Мүсірәлі есімімен аталуы көпшілік тарапынан қолдау тапты. Құдайға шүкір, қазір мешітіміз имамдық жолында, Аллаһтың дін исламы жолында, өзінің қал қадірінше имамдарымыз, молдаларымыз, діни қызметкерлер барынша өзінің ықыласымен, ынтасымен қызмет етуде. Құдайға шүкір, халықтың да қазір көзқарасы дінге деген өзгеше. Бұрынғыдан гөрі қазір халықтың мешітке келуі, ислам жолына келуі, имамдықтың жолына бет бұруы бұрынғыдан гөрі әлдеқайда жақсырақ деп айтуға болады. Құдайға шүкір, бұрын мешіттерімізде жұма намазында жамағат 10 шақты сап болса, мешіттік іш болатын болса, қазір жұма намаздарында халықтың намаз оқуы сыртқа шығатын болды. Яғни бұның өзі имандыққа бет бұрыстың жақсылығы екендігін көрсетеді. Құдайға шүкір деп айтуға болады. Мешіт сәулеті. Алла үйін Абзал және компания жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз қаражатына тұрғызып берген. Құрылысына 200 миллион теңге шамасында қаражат жұмсалған мешіт бас аяғы бір жылда бітіп, 2015 жылдың қазан айында ел игілігіне берілді. Ел халықтың ынтымағы мен тыныштығы тірлігі
берекелі бірлігі ималық жылдарыңызға арта берсін деп айтамыз. Ел халқымыздың дінге деген көзқарасы, одан сайын ималыққа деген көзқарасы түзу тура болса деп тілейміз. Басқа бөтен адасушылардың жолынан, қатет етушылардың жолынан сақтасын деп тілейміз. Мүсірәлі мешіті Қызылорда қаласының сәулетіне қосымша көрік беріп тұр. Сыртқы қабырғасы қызыл мәрмәрмен қапталған мешітті қала халқының бәрі біледі. Алла үйінің ауласы да кең. Тек авто тұрақ үшін ғана емес, велосипед иелеріне де өз алдына орын белгіленген. Тарихшы ғалымдар айтады, Қазақстан осы қазақ болғалы осындай бір көп мешіт салынбаған екен. Осынша 25 жылдың ішінде қанша мыңдаған мешіттер салынды, 2.5 мыңнан астық мешіт салынып отыр. Осындай мешіт Қазақтың тарихында болмаған екен. Тәуелсіздік келгелі осы мешіттер салынып отыр. Сол көп адам мешіт салдырады, мешіт салғаннан кейін ары қарай мешіттің тұруына, ары қарай жұмыс істеуіне көп адам мән бере бермейді негізінде. Бірақ мынау жаңа Абзал және Серік Абзал ағамызға Алла разы болсын, ол кісілер осы мешіт салып қоймай, мешіттің ары қарай тұруына, оның жылуына, электр шамына, суын барлығын өздерінің қаражаттармен қамтамасыз етіп отыр. Алла Тағала ол кісілердің берген нәпақаларын қабыл алып, Алла Тағала еселеп оларға қайтарсын деп. Алладан әрдайым біз дұға қыламыз, жұма намазда жамағатымызбен дұға қыламыз. Мешіттегі құлшылықтар. Мешітте барлық діни жоралғылар өз ретімен орындалады. Неке қию, жаназа рәсімдері, азан шақырып ат қою сынды құлшылық түрлері тұрғындарға қызмет ретінде көрсетіледі. Мешіт ішінде әйелдер құлшылық етуге арналған жеке бөлме бар. Ал негізгі залда ер кісілер намаз оқиды. Мешітімізде осы келгеннен бастап тазалық жағынан болсын, жаңа ыңғайлылық жағынан болсын, кез келген жағынан болсын керемет салынған мешіт. Және де дәрет аламыз десеңіздер, дәретхана бар, жылы су, суық су, бәрі мүмкіндіктің бәрі жасалған. Құран оқимыз десеңіздер, кітаптар, кез келген кітап оқимыз десеңіз, кітаптар да табылып жатады. Арабша кітап болсын, қазақша кітап болсын, орысша бірнеше тілдегі кітаптар табылады мешітімізде. Салқындатқыш кондиционерлеріміз орнатылған. Вентиляторлар, кондиционер, кез келген жанға жағымды жағдайлардың бәрі жасалған. Мешіттің сыйымдылығы 500 адам болғанмен жұма намазы, айт намаздарында 1000-нан аса адам келеді бұл мешітке. Сыртымен, алаңдармен толып намаз оқылады. Оның барлығына намаз оқуына мүмкіншілік беретін кілемдер жайып береміз. Мешіттегі дәрістер. Дін ілімдерін үйрену мұсылман адамға жүктелген 40 парыздың бірі. Білім алу жасқа қарамайды. Әсіресе Құран кәрімге ден қою қашанда кеш емес. Қызылорда қалалық Мүсірәлі мешітінде күн сайын діни дәрістер жүргізіліп тұрады. Мұнда келушілер мешіт қызметкерлерінен Құран, фиқх, ақида және хадис бағыты бойынша сабақтар алады. Жұмыстан демалыс алып, осы мешітте дәріс алудамын. Он шақтығым болып, Аллаға шүкір, біраз нәрсе үйреніп қалдық. Ұстаздарға рахмет, Алла разы болсын. Ниетіміз осы Құран сөзін, хадис өз дәресінде оқысақ. Ұстазымыз осы Нұр Мүбарак университетінің студенті. Осы бізде дәріс алудамыз, сол кісіден жақсы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадис шәрифінде айтады, жалпы хойрукум ман тааламал Құрана ва аламаху. Жалпы кім ең хайырлы адам дейді, Құранды үйреніп және оны басқаларға үйреткендеріміз дейді. Сондықтан біз осы қазақ халқы, жалпы қазақтың жастары, жалпы үлкен кісілер болсын, осы Құранды үйреніп соған амал етіп, Құранды басқаларға үйретіп, жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай хайырлы ұрпақтардан болуымыз керек. Көптеген құлшылықтар жасап, Аллаға ғибадат етіп, намаз оқып, сол намазда үйренген құрандарымызды осы намазда қосып оқып, үлкен іс-шаралар өтіп жатыр. Кешке жақын уағыз, үлкен насихаттар, көптеген
пайдалы мағлұмат, насихаттар айтылады. Мешіт ашылысымен бірденнен біз сауат ашу курсын жолға қойдық. Қазір таңда біздің мешітіміздің өзінен осы 2 жылға әлі толғанымыз жоқ, 1,5 жылдан астық. Осы кезінің өзінде бір 200-ге тарта балдар сауатын ашып, ер балдар 35-40 шақты қыздар сауатын ашып, осы мешіттен діни ілімдерін алып кетті иншалла. Пайғамбарымыз саусының өмір тарихынан, сахабалар тарихынан, және де пайғамбарлар тарихынан мешітімізде үздіксіз сабақ жүріп отырады. Аптаның 7 күні болса, 6 күні сол сабақпен, осы жаңағы айтқан сабақтармен сабақтар жүйелі түрде жүріп келе жатса, 7-ші демалыс күнге біз арнайы сұрақ-жауапқа бір күн қойып қойғанбыз. Сол кезде адамдар өздерінің көкейінде жүрген сауалдары болса, имамдарға тікелей қойып, соған жауап алып жатады иншалла. Егер жауап бере алмай жатқан болсамыз, телефондарын жазып алып, байланыстарын жазып алып, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының пәтуа бөліміне звондап, сол жақтан шешімін тауып, міндетті түрде ол кісілерге жауабын беріп отырмыз. Тазалық иманнан. Тазалық иманның тең жартысы деп айтылады хадисте. Тіпті дінімізде тазалықты иманның негізгі бөлігі деп те қарастырады. Себебі ислам тазалық үстіне құрылған дін. Мүсірәлі мешітінде имам молдалармен қатар мешіт тазалығына қарайтын қызметкерлер алынған. Келушілер мешітке дәрет алып кіруі үшін арнайы дәретхана тұрғызылған. Қайырымдылық та көп жүріп жатыр. Қаншама адамдар осы жерге келіп, біз енді шамам жеткенше халықтан аламыз. Халық өздері әкеп береді азық-түлік дейді. Біз соны азық-түлік дей, сол шын мәнінде бар адамдар күнделік тамағы жоқ, соларға үлестіріп отырып, осы күнге шейін алхамдулилла ешқандай мешітке келген адамымыз қай ол діни сауат іздеп келсін, ол қайырымдылық іздеп келсін, ол рухани азық іздеп келсін, барлығы ешқашан құры қол қайтпаған. Аллаға шүкір, мешітіміз барлық жағынан толығымен жұмыс істеп жатыр иншалла. Және де осы кезді бір пайдаланып, осы біздің мешітті салған мешітімізді осы күнге шейін әлі осы қызмет атқаруына мұрындық болып отырған ағаларымызға Алланың нұры жаусын, Алла тағала ол кісілерден разы болсын. Пайғамбарымыз саусалам хадисте айтқандай, кімде кім бір мешіт салса, құрқылтайдың ұясындай да болған, кішкентай болса да, Алла тағала одан жәннаттан үй сарай салып береді дейді. Сол сарайға кіріп, сол сарай оларға иншалла нәсіп етсін деп айтқым келеді иншалла. Облыстағы 162 мешіттің 17-сі Қызылорда қаласының өзіне тиесілі. Ал сәні мен салтанаты жарасқан Мүсірәлі мешіті туралы толық айтып бітіру үшін бағдарламаның жалғыз саны жеткіліксіз. Бірақ бізге бір нәрсе аян. Қызылорда қалалық Мүсірәлі мешіті мұсылмандардың игілігі үшін аянбай қызмет етіп отыр. Бұл ретте мешіттің имамдары мен ұстаздарының атқарып отырған ерен еңбегін ескергеніміз жөн. Алдағы уақытта да мешіттің қызметі арта түседі деген үміттеміз.